Хей, сәлем, достар, сіздермен Мико. Біз Сибиги Тәулеттің гаджетісін сериясын ғой біз кеттік. Қашып келді. Мынау шықты. Бір адамның көтен жатады. Жымен келдік қазір, жымен көтен. Жымен көтен тартып кетеді соты. Өліп қалды жымен. Қа өледі папаша. Папаша. Өледі, өледі, өледі. Ей, а, колонканы кесіп тастады біреу. Атына, атына, атына. Ей, кесіп отыр бәрін. Соқ. О, жаман кесіп отыр. О, жаман жауып тастады. Давай, сол затты қолдан. Давай, давай, көтерінші. Жаман. А, у, секілосым қалды. А. Мынау қандай тәулет мынау вообще? А, е, паразит. Да. Yes, жоқ, қашып кетті. А! Біз сломать біз жауып тастадық. Қандай адам мынау? Дядька, не, ей. Бірінші біз көреміз, қашып келді. Спикерменді міне титанымызды. Не іздеп тұрды? Адам жімендікі, жімен тәулеті. Одан абайнасы көп. Откуда жалатка жімен, давай, жалатка ойлады. Бақ жалмай атына мынау кесіп тастады. Мына қандай себебі тәулеттің көгі? Мына қол, а, мынандай қол бар екен, мынандай безден бела. Сондай әңгіме көрді папиша. Сол әңгімеде мынандай заттікі қайталап істедік. Е, одной қол бағын кесіп тастады. Ат, атына затын жауып тастады. Атына затын мен новый. Атына чақ! Ну, сол. Сол қайда жол кетеді папиша. Паразит ұшып келді. Мына билеп отыратын. Новый. Одной паразитке самолетмен бақты жоқ. Жоқ болады. Қазір бізді жап тастайды. Атон қарады, қандай адам шығады. Мына адамды көріп тұрсың да, папишалар. Мына адам қандай адам? Бақты ол адамды мен білем. Мына адам емес отта. Бақты білмеймін адам. Сен қуатың ба? Сендермен Миколда. Пока-пока.